Сәлеметсіздер ме? Қазақ тілінен асыл және де қазақ тілінен бай тіл жоқ. Адамға екі нәрсе тіректегі: бірі тіл, бірі ділін жүректегі. Ана тілім қымбат маған, ана тілім, бал тілім қымбат маған, дана тілім, ар тілім, ақ сүтіммен бірге сіңіп бойыма, ана тілім ардақ тұтар алтыным. Ана тілін жырлап өткен талайлар, жырлап өткен Ыбырай мен Абайлар. Қасиетті менің ана тілімде өшпес мәңгі алаулаған арай бар. Өлең жырмен арайланса тау күліп, ардақтымды жырлап алып ән қылып, Мағжан, Қасым, Мұқағали жырларын жалғастырып жаза беремін мәңгілік. Ана тілім, ана тілім ұраным, ана тілім құралым, ана тілім болмаса, мықты болмас тұрағым. Ана тілім елдігім, ана тілім болмаса, бүтінделмес кіндігім. Тілін білмейтіндер емес, тілін білгісі келмейтіндер мұңды. Тіл мәртебесі — ел мәртебесі. Тіл — достықтың алтын көпірі. Тілі өлген ел — тірі өлген ел. Мұқағали Мақатаев, «Наурыз». Ақпан кетті араз боп наурызбен, наурыз жүр жоғалған бағын іздеп. Көктем жетті күресіп жанын үзген, қыс атанды қоштасып тағы бізбен. Көктем жетті көл көсір шуақ қуып, қыз барады қиылып жылап тұрып. Шатырында үйлердің наурыз жүр мұз күргісін ақпанын лақтырып. Тозған тонын бойына кие алмай бір, қайда барса қарт аяз сыя алмай жүр. Асқар таулар атасын шақырады, ой мен қырын атасы қия алмай жүр. Қарар емес наурыз атағына, алар емес ақпанды қатарына. Күні бойы жылаған қарт пенденің түні бойы мұз тоңды сақалына. Сөйле, қазақ, қазақ тілінде, ғажап тіліңде, атың озған азат күніңде. Ана тілін білмегеніңді өз өзіңді мазақ қылу де. Қазақты бірге, қазақтығың қазақ тілінде, ғажап дініңде. Қазақ тілі бабамның тілі, баламның тілі, тілім барда адаммын тірі. Қазақ тілі әкемнің тілі, анамның тілі.